қаһарына міне бастады. Алдағы күндер аймағымызда күн суытып қар жауады. Ауа температурасы төмендейді. Синоптиктер қарашада жаңбыр аралас қар жауып көктайғақ болады деп болжап отыр. Кейбір аудандарда бүгіннің өзінде дала ағылпаға оранды. Жылы күндер артта қалды. Мамандар қараша айында ауа райы күрт өзгеретіндігін айтады. Алда жаңбыр мен қар аралас суық күндерге төзуге тура келеді. Бүгіннің өзінде өңіріміздің солтүстік аудандарын қалың қар басып қалды. Мәселен, Железин ауданында таңғы 8-ден бастап жауған қар айналаны ақ көрпеге орап тастады. Завтра у нас осадки преимущественно. Ертеңнен бастап қар жауады, жел күшейеді. Желдің жылдамдығы секундына 5-10 метрді құрайды. Түнде сынап бағанасы -2 градус суықтықты көрсетеді. Күндіз 0 градусқа дейін төмендейді. Кейбір жерлерде тұман көктайғақ болуы мүмкін. Алдағы күндері ауа температурасы түнде 2-7-ге дейін төмендеп, күндіз сынап бағанасы 2-5 градус қана жылылықты көрсетеді. Сондай-ақ алдағы уақытта жел күшейіп, боран болуы ықтимал. Айыл Мұрахмажанова, Анатолий Колосин, Ертіс ақпарат.